Ұлттық қауіпсіздік комитетінің баспасөз қызметі мемлекетке опасыздық жасау фактісі бойынша тергеу жүргізіліп жатқанын хабарлады. 6 қаңтар күні аталған қылмысты жасады деген күдікпен Ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы төрағасы Кәрім Мәсімов пен басқа да адамдар ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Ведомство тергеу мүддесі үшін басқа ақпарат жариялауға жатпайтынын атап өтті. Құрметті жерлестер, қазіргі елімізде болып жатқан жағдайды өзіңіз жақсы білесіз. Қазір ресми ақпарат ол Хабар 24 пен Қазақстан ұлттық арнасынан алып жатқанын сіз білесіз. Осы екі каналдан, осы екі канал арқылы бүкіл мәлімет қазір түсіп жатыр. Өкінішке орай елімізде қақтығыс, заңсыздыққа барған криминалдық топтар осы орын алуда. Қазіргі ең басты жағдай елдің бейбітшілігі, халықтың амандығы. Сол үшін президенттің жарлығымен бүкіл Қазақстан бойын, территория бойынша, әсіресе біздің солтүстік Қазақстан облысы да бойынша төтенше жағдай орнын алды. Кеше де облыс әкімі Құмар Ақсақалов өз үндеуін жасады. Біздің облыстың коменданты, полиция департаментінің басшысы Марат Төлебаев үндеуін жасады. Облыста 5 қаңтардан бастап 19 қаңтарға дейін төтенше жағдай режимі болады. Осы режимға байланысты бірқатар шектеулер болады. Ең бастысы айтарым, түнгі сағат 11-ден таңғы сағат 7-ге дейін үйден шықпау қажетсіз. Өйткені осы уақыт арасында коменданттық сағат болады, машиналарға және адамдарға шығуға тыйым салынады. Екіншіден, айтарым, облысқа және Петропавл қаласына кіруге, шығуға шектеулер болады. Осы шектеулерін біз сақтау керекпіз. Бүкіл өмір сүруге керек қызметтер жұмыс жасайды, кіруге пропуск арқылы жұмыс жасайды. Ол екінші. Үшіншіден, ресторандар, кафелер, тағы басқа ойын сауық орындар таңғы сағат 10-нан кешкі сағат 6-ға дейін жұмыс істейді. Алкоголь ол жерде сатылмайды. Одан кейін облыс бойынша және қала бойынша алкоголь өнімдерге араққа сатылу тыйым салынған. Осыны еске сақтау керек. Жалпы одан басқа магазиндері бола ма, азық түрлік орындар олар жұмыс жасайды, оған шектеу жоқ. Тек қана осы түнгі уақытта шектеу болады. Жалпы айтарым, тыныштық сақтау керек. Облыс бойынша ахуал тұрақты. Ешқандай бізде қазір басқа қалаларда болып жатқан жағдай жоқ. Менің айтарым, кешеде облыс әкімі айтып кетті, біздің халқымызға, тұрғындарымызға үлкен рахмет. Сабырлық танытып, сауаттық танытып, мәдениеттік танытып, ешқандай ондай бұзақылық, заңсыздық акцияларға қатысқан жоқ. Әрине, кейбір азаматтар сондай шақырулар болды, бірақ олар заңды түрде шектелді. Менің айтарым, бүкіл мәселелер көтеріліп жатқан, әрине, халық жұрт кейбір мәселелерін көтеріп жатыр. Оның ішінде су мәселесі, жол мәселесі, газдың қымбаттығы, ол мәселе бәрі түсінікті. Ол мәселелер бәрі заңды түрде ақылмен шешіледі, шешіліп жатырды. Бүкіл шешімдер президент қабылдады. Газдың бойынша да, азық түліктің бағасы бойынша да, тағы да қосымша шаралар қабылданды. Бүгінде президент өз шешімдерін жариялайды. Бұл дегеніміз, билік жалпы халықтың мұнын жақсы біледі, түсінеді. Бүкіл шешімдер, саяси шешімдер, нақты шешімдер қабылданды. Енді осы жағдайды пайдалана отырып, басқа криминалдық топтар ашық айту керек, бандиттер қару күштерімен алып, адамдарға, магазиндерге шабуыл жасап, атыс жасап, үлкен бұзақылық жасады. Бұның бәрі заң түрінде қудаланатын болады. Интернеттің болмаған себебінен қазір көптеген дүкендер карточка алмай жатқанын біз білеміз. Сосын банкоматтарда қолма-қол ақша жетпегенінде біз біліп жатырмыз. Сол себепті қазіргі таңда интернетті қосу мәселесі шешіліп жатыр. Таңертең сағат 9-10-12 дейін мысалы, кешке де сондай
уақытта, белгілі уақытта интернеттің қосу мәселесі. Енді түсіндіру кететін жағдай, интернеттің шектеулі бұл қауіпсіздікке байланысты. Бұл әкімдіктің шешімімес, бұл ұлттық қауіпсіздік комитетінің шешімімен осында интернет болмайды. Бірақ бір белгілі уақытта қосылуы мүмкін. Цифрлық даму министрі Бағдат Мусин өзінің Инстаграм парақшасында кейбір ресурстарға интернетсіз қол жеткізуге болатын механизм енгізілгенін жайлайтты. Сөзінше, қазіргі уақытта Халық, Хоумбанк және Каспи қосымшалары офлайн режимде жұмыс істейді. Басқа банктерді қосу бойынша да жұмыс жүргізілуде. Сонымен қатар Тенгриньюз, Информ.кз, Бақ.кз, 24.кз, Қазақстан.кз және басқа да платформалар интернетсіз қол жетімді. Министрдің айтуынша, аталған ресми сайттардың барлығы тәулік бойы қол жетімді болады. Тағы бір айта кететін жайт, ресми ақпарат қазақстандықтар СМС хабарлама арқылы да таратылады. Бұдан бөлек Бағдат Мусин барлық абоненттерге 200 СМС және қоңырау шалуға арналған 300 минут тегін пакет берілгенін мәлімдеді. Ал 14-14 кол орталығының базасында хабар ошарсыз кеткен және зардап шеккендерді іздеу бойынша тікелей желі жұмыс істеп тұр. Қазіргі күні мектеп оқушылары 2-90-дан кейінгі демалыстарын өткізіп жатыр. Ережеге сәйкес оқушылар сабаққа қаңтардың 10 күні шығулары керек еді. Елдегі төтенше жағдайға байланысты оқушылар енді үстіміздегі айдың 17-сіне дейін демалады. Бұл жайында бүгін облыстық білім басқармасының басшысы Нәзір Жәшібеков мәлім етті. Айтуынша, жоғары оқу орындарының студенттерінің де демалысы ұзартылады. Колледж бен жоғары оқу орындары студенттері үшін каникул 24-ші қаңтарға дейін ұзартылды. Балабақшалар және басқа мектепке дейінгі ұйымдар штаттық режимде жұмыс істеуде. Солтүстік Қазақстан облысында төтенше жағдай режимін бұзған 11 адам жауапкершілікке тартылды. Басым бөлігі коменданттық сағат талаптарын сақтамаған. Бір факты тыйым салынған уақытта ішімдік сатуға қатысты. Аталған жайттардың барлығы бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Айта кету қажет, төтенше жағдай режимін бұзған жағдайда әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Айыпты адам айыппұл төлейді немесе 15 тәулікке дейін қамауға алынады. Солтүстік Қазақстан облысындағы төтенше жағдай режимі жалғасуда. Қаңтардың 19-ына дейін өлкеде тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында коменданттық сағат енгізілді. Түнгі 11-ден таңғы 7-ге дейін жаяу жүргіншілер мен автокөлік қозғалысы шектелген. Петропавл қаласының аралығында 5 блок бекет орналасты. Блок бекеттері 5 қала ауылынан шығар кезде, сосын қаладан Мамлют қаласына шығар кезде, Булаев қаласына шығар кезде, Шаховское ауылының бұрылысында орналасқан, және Солнечный поселогында орналасқан. Бұл жерден осы медициналық көмекке бара жатқан азаматтарға өтуге болады. О азаматтардың қолдарында анықтама қағаздары болу қажет. Және осы қалада жұмыс атқарып жатқан азаматтарға өтуге болады. Сонда ол азаматтардың қолдарында да анықтама қағазы болу қажет. Және транзиттік автокөліктерге кіріп шығуға болады. Сондай ақ азық-түлік пен жанар-жағармай тасымалымен айналысатын жандардың қозғалысына да шектеу қойылмайды. Айта кету қажет, блок бекеттерден өткен машиналардың әрбірі жіті тексерілуде. Полиция қызметкерлері азаматтарға үйден шыққан кезде міндетті түрде жеке куәлік пен қажетті анықтамаларды алу қажеттігін ескертеді. Сондай ақ шектеулерге түсіністікпен қарауды сұрайды. Эльмира Сыдуақасова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Солтүстік Қазақстан облысының кәсіпкерлері президент Қасым Жомарт Тоқаевтың халыққа жасаған үндеуіне қолдау білдіруде. Жергілікті іскер жандар өңір тұрғындарын сабырлыққа шақырып, бос дүрбелеңмен арандатушылардың сөзіне ермеуді сұрады. Құрметті жерлестерім, отандастарым, мынау 22 жылды біз қауіпті жағдайлармен бастадық. Бірақ ойлаймын, мынау өзіміздің президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев өзінің орнында отырғанын көрсетіп, білімділігін көрсетіп, биліктілігін көрсетіп, бұл жағдайды төтеп берді. Сондықтан бұл президентіміз бәріміз қолдау керек ел боп. Қазақта мынандай мақал бар. Бүлінгенді дейді, бөрі жейді дейді. Бөрі деген қасқырдың бөлтірігі. Сондықтан біз біреудің аузында кетіп қоймыз. Сондықтан бізге бірігу керек, бірге болу керек. Президентімізге біз көмектесу керек. Құрметті отандастар, жерлестер, осы уақытта мен сіздерді сабырға шақырамын. Уақыт
мынандай қиын жағдай, қам төгілді. Біздің күшіміз тек қана бірлікте. Дорогие соотечественники, я предприниматель. Құрметті отандастар, мен кәсіпкермін. 25 жылдан бері бизнес құрып, жүздеген жұмыс орнын аштым. Бұл шаруа әлі де жалғасуда. Соның арқасында қазіргі күні көптеген солтүстік қазақстандық жерлестерім екі қолға бір күрек тауып, отбасыларының жағдайын жасап отыр. Мұның бәріне елдегі тыныштық пен бейбітшіліктің арқасында қол жеткіздік. Сол себепті сіздерден азаматтық жауапкершілік танытып, Қазақстандағы тұрақтылықты сақтауға үлес қосуларыңызды сұраймын. Біздің егемендігіміз мәңгі әрі баянды болатынына сенімдімін. Бәріміздің балаларым бар, немерелер бар. Содан қорқынышты ғой. Мұндай жағдайды. Өзіңіз қандай қиындықтарға тап болдыңыз? Қазір касса жұмыс істемейді, банк жұмыс. Жоқ, ондай ештеңе жоқ. Тек қана сол банкоматтық кішкене болмаса. Наличка. А так бәрі жақсы. Осылай жақсы болады деп ойлаймын. Тек қана тыныштық болсын. Қазақстанның еліміз аман болсын. Сол тілейтін. Біздің халық, қазақ халық, шыдампаз халық қой. Шыдаймыз, көтереміз осыны. Сабырлық тілеймін. Біздің президентке, Мырза Тоқаевқа денсаулық тілеймін. Осы жасап жатқан жұмысы еңбекте ол дұрыс сонда есеп шығарған тиістік болсын деп осы біздің мемлекетке түгел жақсы болды деп өзім ойлаймын. Вот, тиш келет, сабырлы болу керек, түгел жақсы болады деп. Істеп жатқан политикасы дұрыс, мен қолдаймын ожаған. Алдағы уақытта барлығы қалыпқа келеді деп сенемін. Баршамыз сабырлық сақтауға жет. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Төтенше жағдайға байланысты еліміздегі халыққа қызмет көрсету орталықтарының барлығы уақытша жұмысын тоқтатты. Аталған мекемелер Қазақстандағы ахуал тұрақталғанша дейін жабық болмақ. Қазір солтүстік Қазақстанды қоғам белсенділері жерлестерімізді сабырлық сақтап, ланкестердің іс-әрекеттеріне ермеуге шақырады. Өңірімізге белгілі тарихшы Қозыбаев университетінің рухани жаңғыру әлеуметтік гуманитарлық зерттеулер институтының директоры Зәуре Қартова орын алған бүлікті бірлік және тәуелсіздігімізді құрметтеу арқылы ғана реттей аламыз дейді. Болған оқиғалар бүгінгі таңда Қазақстан Республикасының саяси жағдайын тұрақтылығын міндет бұзды. Осыған байланысты солтүстік қазақстандықтар, жалпы барлық қазақстандықтарға айтатынымыз, еліміз тыныш болу үшін біз бүгінгі таңда осы тұрақтылықты одан әрі сақтауымыз керек. Бүгінгі таңда біз тәуелсіздікке жеткен құндылықтарды, тәуелсіздікте жерген жетістіктерімізді одан әрі жалғастырып, тұрақты қоғамда өмір сүруіміз керек. Көмек көрсеткен елдердің де саясаты өте дұрыс деп ойлаймын. Бүгінгі Қазақстан Республикасының президентінің үндеуін тыңдап, расында бүкіл әлем терроризм мен экстремизмге бірге тойтарыс беруіміз керек. Бүгінгі таңда Қазақстан халқында, қазақстандықтарда, азаматтық қоғамда мынандай ой-пікір қалыптасты. Қазіргі жағдайда саяси тұрақтылықты сақтамасақ, онда еліміздің тыныштығын да сақтайтын мүмкіндік бізде болмайды. Соған байланысты жалпы қазақстандықтар осы экстремизм, терроризм және бұзақылыққа тойтарыс беру керек.